бүгін алматылықтардың түн ұйқысы бұзылды таңы жаңадан атып келе жатқанда жер сілкінді жер дүмпуын алматы ғана емес талдықорған қаласы мен алматы облысы ауылдарының тұрғындары да сезінді қайта ой болғанда зілзаладан зардап шеккен адамдар мен бүлінген ғимараттар болған жоқ жер сілкінісінің күші шамамен 4-5 балл шамасында болған ал оның эпицентрі алматыдан солтүстік шығысқа қарай 485 шақырым жердегі қытай елінде болған екен жер сілкінісі қытайдың сычуан провинциясында жергілікті уақыт бойынша кешкі сағат тоғыз шамасында болған жер дімпуінің күші жеті балды құраған зілзаладан он адам қаза болып екі жүзден астам адам жарақат алған жер сілкінісінен таулы аймақта орналасқан қонақ үй қираған оқиға орнында құтқарушылар әлі жұмыс істеп жатыр